Биылғы жылдың ең үлкен, әрқайсымыздың ойымыз бен сөзімізде жүрген оқиға әрине де COVID-19 індеті. Әлемнің төрт бөлігін қақ бөлген вирус әр адам баласын теңдей соқты деп көрінгенмен, алтай уақыт өткеннен кейінгі көрініс мүлдем басқа екеніне көзіміз жетіп отыр. Ауру адам таңдамайды деп айтқанымызбен, аурумен күресу, оның салдарына қарсы тұру әр адам баласына мүлдем бөлек екеніне айдан анық болып отыр. Коронавирус қазіргі таңдағы қоғамның барлық кемшіліктерін және де оның адам көргісіз іспеттерін алдымызға жайып салды. Жүйелік теңсіздік жайылған әлемде COVID-19 індетінен аса зардап шеккен топтар арасында гендерлік өзін-өзі тану, сексуалды бағдарлық, таптық өзгешелік негізінде, нәсілдік немесе этностық өзгешелік негізінде шеттетіліп, кемсітушілікке шалдыққан топтар басым болды. Бұл жаңадан туындаған немесе тек осы сәтте асынған мәселе деп қарастыру қате болып табылады. Бұл қоғамымызда таралған, институцияланған, құрылымдық әрі жүйелік түрдегі теңсіздіктің салдары. Сондықтан да бұл мәселелерді шешу үшін алдымен олардың интерсекционалдығын түсініп, оларды шешудегі шараларға интерсекционалды қағидаларды қолдану өте маңызды болып табылады. Онсыз COVID-19 вирусы бәсеңдегенмен, біз ескі мәселелердің арасында қала беруіміз әбден мүмкін. Әдетте қай мәселені алып қарастырсақ та, қалыптасқан парадигма бойынша адам баласы тек бір кімдікке ғана ие болып, тек бір қырынан ғана танылады деген қате ой қалыптасқан. Алайда бұл шындыққа жанаса бермейді. Адам баласы құрақ көрпе сияқты бірінің үстіне бірі тігіліп құралған түрлі кімдіктерден тұрады. Бұл кімдіктер бірін-бірі толықтырып, адамның болмысын айқындайды. Осындай кімдіктерге гендерлік өзін-өзі тану, сексуалды бағдарлық, ұлт, этнос, рулық кімдік, таптық тиістілік, дене мүмкіндіктері, наным-сенім, жас және де көптеген басқа да кімдіктер кіреді. Сонда адам бұл көптеген кімдіктердің қиылысынан тұрады деген ұғымды біз интерсекционалдық деп атаймыз. Бұл интерсекционалды призманың арқасында біз әр адамның әртүрлі артықшылықтарын немесе керісінше сол кімдіктеріне тән қиындықтарын түсіне аламыз. Мәселен, соңғы уақытта сіз өздеріңіз бұның бәріне гетеросексуалды, ақ нәсілді, цисгендерлі, еркек кінәлі деген сөздерді естіген боларсыздар. Бұл тіркес тіпті әзілге және бір жинақтама образға дайын алып кетті. Алайда неліктен біз бұл образды алып қарастырамыз? Себебі бұл әлемдегі теңсіздік пен белгілі бір кімдіктің негізіндегі артықшылықтың керемет белгісі болып табылады. Бұл ақ, цисгендерлі, гетеросексуалды еркектің бейнесінің түп мағынасы, қалайша біреудің туа біткен, ұтып алған кімдік лотереясы оның өмірін жеңілдетіп, не қиындата алатынын көрсетеді. Салыстырып қарасақ, мысалға бір қиялдан алынған Джонды алайық. Джон өзінің ақ нәсілді, цисгендерлі, гетеросексуалды әпкесіне қарағанда әлдеқайда көп артықшылықтарға ие екенін оның жалақысынан, қоғамдағы абыройынан байқай аламыз. Ал енді осыған нәсілдік кімдікті қосайықшы. Джон мен оның қара нәсілді, цисгендерлі, гетеросексуалды әріптесін қарастырайық. Екеуінің экономикалық немесе әлеуметтік мүмкіншіліктері тең деңгейде ме? Ал егер бұл қара нәсілді әйел болса ше? Ал егер бұл әйел мигрант лесбиян әйел болғанда ше? Осылайша интерсекционалдық арқылы біз әлеуметтік әділетсіздіктің көзін тауып, оған қалай қарсы тұруға болатынын үйрене аламыз. Ал енді назарымызды қайтадан COVID-19 індетіне қайтарайық. Осыған дейін айтқанымыздай, барлық адамдар коронавирус індетінен бірдей деңгейде зардап шеккен жоқ. Дүние жүзі бойынша шеттетілген халықтың осал топтарына осы вирустың салдары аса қатты тиіп соқты. Әйелдерге қарсы зорлық-зомбылық, әйелдердің экономикалық жағдайының нашарлауы, олардың жұмыстарынан айырылуы сияқты мәселелер айтылып жүргенімен, көбінесе осы дискурста көрінбей қалған дауыстары онсыз да естілмей жүрген қаншама әйелдер бар. Осы әйелдердің ішіне мигрант әйелдер, мүгедектігі бар әйелдер, менталды аурулардан қиналатын, немесе әлеуметтік экономикалық деңгейі төмен, гетеросексуалды емес, я цисгендерлі емес әйелдер, тұрмысқа тимеген және этностық, діни, нәсілдік азшылықтардан шыққан әйелдер кіреді. Бұл дегеніміз, мысалы, ертеңгі күні трансгендерлі адам COVID-19 вирусына шалдыққан жағдайда, оның аяғына тік тұруы екі талай болады. Және де бұған не себеп болады? Әдеттегі біз әйелдер
цисгендерлер, әйелдер көріп отыратын сексизм мен гендерлік шеттету трансгендерлі әйелдерге келген кезде мыңдап еселей түседі. Күнделікті гомофобия, стигматизациялаудың кесірінен болған жағдайда трансгендерлі адамдар оқуға барып, жұмыс істеп, өзіне тиісті медициналық сақтандырудан бөгеттеледі. Тіпті ем алуға жол берілген кезде де кеңінен таралған стигматизацияның кесірінен трансгендерлі адамдар тіпті ем іздеп дәрігерге барудан үрейде болуы мүмкін. Осы сияқты факторлар өте көп, және олар әрбір кемсітілетін кімдікті ескерген сайын бірінің үстіне бірі қосылып көбейе береді. COVID-19 тағы бір көрсеткен мәселе қаншалықты адам еңбегі оның кімдігінің негізіндегі құнсыздандырылатыны. Карантин кезіндегі әйел адамдардың үй шаруашылығы бойынша, балалар мен қарияларға қамқорлық көрсету бойынша еңбегі орынды бір белгілі бір жайт ретінде қарастырылып келді. Тек біраз адамдар ғана осы еңбек ақылы болуы керек деп сөз қозғады. Осы орайдағы қоғамның бірден бір мәселелерінің бірі атқарылып жатқан еңбектің көрінбеуі, құнсыздандырылуы, оның қоғамдағы рөлінің кішірейтіліп көрсетілуі. Біз өзіміздің қоғамдағы орнымыздың негізіндегі артықшылықтарымыздың арқасында басқалармен жасалып жатқан еңбекті байқамауға бейіміз. Есіңізге түсіріп көріңізші, соңғы рет сіз кафеге барып жуылмаған дәретхананы көрген кезде қандай сезімде болдыңыз? Ызаландыңыз ба? Бәлкім сіз осы жерде ақша төлеп тамақтанып отырғандықтан таза дәретхана сіздің құқығыңыз деп ойлайтын шығарсыз. Әрине, әрқайсымызда таза жерде тамақтанып, таза жерде өмір сүргіміз келеді. Бірақ та бұл тазалық кімнің қамы болу керек? Бұл кіммен қамтамасыз етілу керек деген сұрақ туындайды. Осы қарапайым бір күнделікті жағдай қалайша әрқайсымыз қызмет экономикасын, қамқорлық көрсету экономикасын құнсыздандыратынымызды керемет бейнелейді. Осының артында тұрған себептердің бірі біз алынған нәтиже мен оның осы мәселенің арасындағы медианды байқамаймыз. Яғни, егер коронавирус індетін алып қарастырсақ, індеттің алдын алу үшін тазалықты сақтау бірден бір басты шаралардың бірі болып табылады. Яғни, берілген мәселе коронавирусқа қарсы тұру, қажетті нәтиже тазалықты сақтау. Алайда осы екі бекеттің арасындағы ескерілмей қалған дүние, осы нәтижеге біз қалай қол жеткіземіз? Яғни, кім қол жеткізеді деген сұрақ. Біз атқарылған еңбекті оны атқарып жатқан адамнан бөліп қарастыруға әбден үйреніп қалдық. Және осы жұмыс кемсітуге душар кімдіктерге ие болған адамдармен атқарылған сайын бұл жұмыстың құны да азая береді. Бұл феноменнің аты Карл Маркс ұсынған жатсыну мәселесі болып табылады. Ал бұл өз кезегінде бізді қазіргі коронавирус індеті кезіндегі айқындалған мәселелердің түп көзі неолиберализмге алып келеді. Бәлкім өздеріңізде осының бәрі неолиберализмнің кесірінен деп естіген боларсыздар. Алайда неліктен біз осы неолиберализм туралы соншама сөз қозғаймыз? Неолиберализм деген не өзі? Әрине, неолиберализм ұғымы, яғни ғылыми термин, қоғамдық саладағы термин ретінде бұл ұғым бізге саяси экономикадан келгені бізге бәрімізге мәлім. Алайда әлемдік феномен ретінде қарастырсақ, қысқаша әрі жеңілдетіп айтқан кезде неолиберализм дегеніміз қазіргі таңдағы біз өмір сүріп жатқан идеология немесе жүйе деп қарастыруға да болады. Бұл жүйенің ерекшелігі неде? Неолиберализм аясында бірінші орынға маркет, яғни нарықтық қарым-қатынастар шыққан. Басында экономиканы ілгерілету мақсатымен еркін нарыққа жол берген идеология қазіргі таңда тіпті адам баласының да құнын осы нарықтық түсініктермен өлшейтіндей болды. Осылайша неолиберализмнің басты мақсаты неғұрлым үлкен өнімділікті, неғұрлым аз бағамен қамтамасыз ету. Мұндай парадигма адам өмірін, қоршаған ортаны, табиғатты, өміріміздің барлық салаларын тек өнімділікпен өлшегендіктен олардың шын құндылығының жойылуына әкеліп соқты. Осылайша халықтың шеттетілген топтары арзан еңбек көзі болып қала береді. Бұл неолибералды жүйеде оларға құқық беру, оларды осындай халде ұстап отырған жүйені жою, осы жүйеден пайда көріп отырған топтарға әрине де тиімсіз болып табылады. Осы орайда әрқайсымыз өзімізге қоятын сұрақ: берілген статус-кводан мен қаншалықты ұтып отырмын?
осы статус-кода мен басқалардың ауыртпашылықтарына қалайша үлесімді қосып отырмын. Қаншалықты мен әлемдік теңсіздікке атсалысып отырмын деген сұрақтар. Егер біз әр қайсымыз күнделікті осы сұрақтарға шын жүректен жауаптарды іздеп отырсақ, бәлкім коронавирустың артынан келетін экономикалық дағдарыстан жеңіл әрі тезірек өтіп кетуіміз де мүмкін шығар. Қираған үйді қалпына келтірудің орны, біз сапалы түрде жаңа жүйе шығаруға тырысуымыз қажет. Ал коронавируспен күресу және оның салдарына қарсы тұру шаралары шынымен де қоғамдық өзгерістерге әкелу үшін интерсекционалдықты пайдалану міндетті шарт.